Осымен 4-ші күн Түркістан облысының Мақтаарал ауданының халқы түнде ұйқысынан күндіз күлкісінен айырылды. Оған себеп Өзбекстанның Сардоба су қоймасынан шыққан ақау. Жауын мен дауылға төтеп бере алмаған жап жаңа су қоймасы жарылып кеткен. 2017 жылы ғана құрылысы біткен су қоймасы ұзаққа бармай-ақ сапасы сыр берді. Қауіптің салдарын түсінген өзбек тарапы Қазақстанға су ағынын күшейтіп жіберген. Салдарынан 10 ауыл, егін алқаптары төрт түлік суда қалды. Жайбарақат жатқан ел артына қарауға шамасы келмей үйлерін тастап қашты. Құдды бір екінші арыс секілді. Жергілікті билік сандармен ойнап, пәлен адамды эвакуацияладық деп есеп беріп жатқанда, қарапайым халық ешкім келмеді, ескертпеді, өзіміз қаштық деп зар жылап отыр. Ал күні кеше Түркістан облысы әкімінің орынбасары Сәкен Қалқамановтың онлайн брифинг барысында журналистердің Өзбекстан тарапы өтемақы төлей ме деген сауалына Өзбекстан туралы ештеңе айта алмаймын. Ол мүлдем басқа ел, оларды кінәлай да алмаймын. Ал Мақтаарал ауданындағы жапа шеккен бірде-бір адам назардан тыс қалмайды деп жауап берді. Сонымен қатар ол қанша су келетіні жайлы білмейтінін, Өзбекстан тарапы нақты ақпарат әлі бермегенін жеткізді. Әлі қанша су келетінін білмейміз. Өзбекстан тарапымен ресми ақпарат алмасу ретке келтірілген жоқ. Олар бүгін кешке қанша су кеткені, оқиға орнындағы жағдай туралы ресми мәлімет беруі керек, деді Сәкен Қалқаманов. Түсінесіз бе? 3 күн Өзбекстаннан ақпарат жоқ, байланыс орнатылмаған. Айта кету керек, ала шапанды ағайында бізден бір қателік кетті-ау деп отырғандар шамалы. Суды саналы түрде жібергені анық. Ол туралы әлеуметтік желіде видео тарап үлгерді. Жүрішкілеткен су заумынды поворотыдан Қазақстанға қарап жүрішкілады. Кетті. Ал енді белгілі болғандай, Өзбекстан бұл жағдай бойынша қылмыстық іс қозғаған. Оның нәтижесі қандай болады? Қазақстанға өтемақы төленеді ме? Белгісіз. Алайда заңгер Бақытжан Базарбектің айтуынша, Өзбекстан тарапы өтемақы төлеуі екіталай. Себебі оған негіз болар, екі мемлекет арасында келісім шарт жоқ. Яғни нақты осы Сардоба су қоймасы жарылса, Қазақстанға келтірілген шығынды Өзбекстан өтеуі тиіс деген құжат жоқ. Ал халықаралық қатынастарда құжатсыз өтемақы талап ету аса қиын шаруа, дейді заңгер. Ал әзірге Мақтаарал тұрғындарының саулығын тілеу, қолдан келсе көмек беру біздің міндет. Қазір олар бас сауғалап, туыс аралап кетті. Ерлері далада түнеп, мал мүлкін ұры-қары алып кетпесін деп жүр. Күнделікті тіршіліктің өзін айтпағанда, диқандардың басым бөлігі несие алып, шаруасын дөңгелетіп отырғандар. Көмек демекші, арыс тұрғындары алғашқылардың бірі болып, қол ұшын созып та үлгерді. Бүгін таңертең арыстан Мақтаралға 10-нан астам жүк көлігі жөнелтілді. Арнайы сіздер үшін анығын айтсақ бағдарламасы.